Ассалаумағалейкум! Алдарымызда кезекті қорап ашу. Бүгін қызықты бір тауар келіпті. Бұл сыртқы бралардың қатары. Бұның ерекшелігі: екі жақтамалы жанады. Одан кейін жарығы да жаңағы жылы жылы түс бар ғой, сары түсті болып жанады. Көлеңке іспеттес, астынан да, үстінен де жарықтан болған көлеңке сықылды жаңағы дизайны ерекше әдемі береді. Салмағы да ауыр болып келген, сапасы соны айқындап тұр. Одан кейін тағы бір ерекшелігі бұның: бұл жаңағыдай күн сәулесінен қуаттанады. Ешқандай батарея, я болмаса USB зарядчик, я болмаса жаңағы 220-дан алынған ток қажет емес. Кәдімгі күннің сәулесінен қуаттанып, күні бойы тұрады. Сөйтіп, қараңғы түскен кезде, әрі тағы бір датчигі бар. Ол датчик қараңғы түскен кезде, күндізгі, түнгі датчик деп аталады, күні бойы қуатталған сәуле, күннің сәулесінен алған қуатты түнде азанға дейін беріп тұрады. Міне, көрдіңіз, свет жанып тұр менің бөлмемде, соның өзінде жарықтың түсу ағыны өте жоғары. Бұл жаңа заттардың қатары, бұл енді өте керемет болып кетті. Одан кейін бұл далалы жерде қойылғандықтан, бұл жаңбырға, ылғалға, қарға, я болмаса жаңағы шаң сықылды нәрселерге өте төзімді болып келеді. Жалпы, бұның бәрін мен сынақтан өткізіп көрдім, сапасы зор екен. Ұнап жатса видео, тіркеліп, лайк басып кетеміз.